Ал Костанай облысында быйыл тұқым бағасы 1,5 есе қымбаттаған. Пандемия салдарынан шекара жабылғасын қосалқы бөлшекте қат тауарға айналды. Осындай қиын жағдайға шаруаларды қолдау үшін үкіметтегі осы өңірге көктемгі егіске деп 21 миллиард теңге бөлді. Соның арқасында Костанайдың диқандары дән себу науқанын мерзімінде бастауға дайынбыз деп отыр. Ал Семей өңірінде биыл егістік көлемі ұлғаяды. Тобыл Жарқынбаевтың диқаншылықты кәсіп еткеніне 7 жыл. Биыл 2200 гектар жерге дән себуді жоспарлап отыр. Алайда жұмысты бастауға өз қалтасындағы қаржысы аздық етеді. Себебі былтырғы құрғақшылықтың кесірінен тұқым қымбаттады. Қосалқы бөлшектің де құны өсті. Енді үкімет көмегіне жүгінбеске амал жоқ. Былтыр 60 мың болса, осы жыл 90 мың. Кейбір жерде 100 мың. Дефицит, но бар. Саймандар, мынау індетке байланысты, граница жабылуына байланысты, я, бағалар көтерілді. Но тауып, ремонт жасап жатырмыз. Бүкіл сұрақ, мәселе ақшада. Как сол ақша жағы шешіледі, қарызды аламыз фондтан, сосын біз егеміз. Күні бүгінге дейін үкімет көмегін алуға тобыл тәрізді 400-ге жуық шаруа өтінім беріпті. Бұл жұмыс әлі жалғасады. Жалпы бөлінген қаржының 17 миллиард 300 миллион теңгесін диқандардың басы алып үлгерген. Аймақта 528 мың тонна тұқым дайындалған. Біздің ауыл шаруашылық құрылымдары егістіктерді биыл ойдағыдай өткізеді деп ойлаймыз. Өйткені үкіметтен көп көмек беріліп жатыр. Облыс бойынша тұқыммен қамтамасыз етті толығымен. 71 мың тонна жанармай бөлінді облысқа. Жоспар бойынша Қостанайдың диқандары 5 миллион 200 мың гектар жерге дән сіңіреді. Ал Семей өңірінде биыл егістік көлемі 14 мың 700 гектардан 4,15%-ке ұлғаятын болды. Үкімет тарапынан белгілі бір көмектер беріліп жатыр. Атап айтқанда арзандатылған жанар жағармайлар, тыңайтқыштар, гербицид беру жағы, одан кейін тұқым беру жағынан үкімет тарапынан субсидияланатын болып жатыр. Яғни індет жайлап күллі әлем қыспақта тұрғанымен қырдағы тірлік тоқтамайды. Мемлекет қолдауы осыған мүмкіндік беріп отыр. Диқандар биыл қар көп жауып, ылғалдың мол түскенінде жақсылыққа жориды. Дәуренбек Әбдібек, Ержан Жақып, Қадырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.